Бұл күн қала елестерге толады. Өйткені ол күні балалардың барлығы елестерден қорқады. Және де ол тек қана түнде емес, күн батардан алдын кеште ғана болады. Оның үстіне ол бүкіл қалада емес, тек қана Ghost Town дейтін көшесі бар қалада ғана болады. Ол тек қана елестер қаланы басып алады да, немесе бір ғана елес тек қана балаларды ғана жейді. Ха-ха-ха-ха-ха. Я құрсыншы, мынандай кітап оқымаймын мен. Қызық емес сияқты ғой, ема, мынандай кітап дейтін. Оданшы барайын да мен дейтін көшені айналып қайтпадым ба? Тым қызық емес. Елес дей ма, қаяқтағы елес? Ё-моё, мен елес деген заттарға сенбеймін ғой. Өтірік ондай, мен вообще сенбеймін ондай заттарға. Құрсын, оданшы барып көшені айналып қайтпадым ба? Так туалетке барғым келіп тұр, ё-моё, барып бүйтіп туалетке барып қайтайыншы. Мынандай кітапты оқығаннан гөрі барып мына алгебра кітап па, сондай ертек кітап па оқу керек еді. Мына вообще ертек болып кетті ғой, вообще түсінбей кеттік қой, құрсын. Барып туалетке отырып алайыншы. Так, все. Бар, енді көшені балдарыммен ойнап қайтпадым ба? Ладно, ладно. Так, қайда еді? Ё-моё, үйдің бойым жетпейді да бұл жерге, не? Әттең, бойым жететін болғанда жақсы болатын еді. Ладно, енді бірдеңе алып шығамыз енді. Еп, еп, так. Опа, опа, так, все. Ема, че-то қала дейтін нақ тым тұр ше. Қала деппін ғой, менің ауылым. Так, мына велигім тұр. Енді папамның велигі екен ғой. А, әттең. Ай, әттең, мен дейтін, мама папам дейтін іс сапарымен шетелге кетіп қалған. Ладно, онда ендеше барайын да мен дейтін. Как раз тұр еді ғой анау, ана досым бар еді анау, кім еді ана, аты кім еді? Әй, осы досым, Жәнібек, Жәнібек. Осы досым үйіне баруым керек мен дейтін бар ғой. Қаяқта еді оның үйі? Міне ғой, мынау ғой. Бару керек еді. Нағыз свет өшіп тұр ғой үйдің. Кеш батып келе жатыр. Жәнібек, Жәнібек, Жәнібек. Жәнібек деймін. Жәнібек. Мынауын. Алло, Жәнібек. Ой, мынауын шықпайды ғой, құрсын. Ей, мынауын үйінде ешкім жоқ па деймін. Соған қарағанда. Құрсын, не болып кеткен, қала дейтін тып-тырыс болып. Менің достарым бар еді, достарым қаяқта вообще? Мә, дым түсінбедім вообще бар ғой. Ладно, не болса да. Үйге барып жатайыншы. Өй, бір ойнайын ба десем, енді барам да енді телефон шұқтап жатам. А, ой, телефон жоқ екен ғой менде. Ой, анау мама папамның телефоны екен ғой шұқтап жүргенім. Ладно, не деймін енді. Все, мен онда үйге кірейін да. Так, все, так. Үйге кіріп алдық. Аяғым жаман емес пе екен? Все, ладно. Че-то бағанағы заттан кейін біртүрлі болып қалды, бар ғой, ауыл дейтін. Дым түсінген жоқ мен. Қап-қараңғы. Дым погода да біртүрлі болып кетті ма, я, ана дала дейтін бар ғой. Вообще түсінбей жатырмын бар ғой. Ема, жаңа кітап неғып оқыдым деймін да. Мына жерде кітап толып тұрыпты да, болмаса ше. Ой, құрсыншы. Ё-моё, оданша барып жатайын да мен, оданша. Ұйықтап тұрып алайын ба, айтпақшы, есікті ілдірдім ба мен? Ілдірген шығармын, құрсыншы. Так, жатайық онда. Опа. Не болып жатыр, сыртта? Ема, нен дауыс шығып жатыр? Бірдеңе дауыс шығып жатыр, Жәнібек келген жоқ па екен случайно, үйден? Так, маған келген сияқты болып еді. Так, все, шығып алайық. Так, все, так, Жәнібек, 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 қаяқтасың, е? Ойбай, ана, мына жақтан шықты ғой дауыс, е? Ема, Жәнібек, қаяқтасың? Мен қорқытпаңдаршы. А, бағанадан бері ұйықтап жатқаныммен әлі уақыт осындай болып тұр ма? Күн дейтін батпады ма сонда? Күн осындай болып тұра берді. Че-то қорқып жатырмын бар ғой. Себебі анау, бағана кітапта дейтін жазылған еді ғой. Күн батпастан алдын қаланы үрей басады, елестер қаптап кетеді деп. Енді қайттым мен. Ойбай, мен ода үйге кірейін да. Ойбай, велигім, велик, мына велик, ойбай, көтере алмайды екенмін ғой. Так, ема, ана великке тиіспеңдерші, хотя бы ертең үлкейемін деген айдаймын ғой мен дейтін. Мә, елестер, қорқамын мен, қойсыншы. Так, все, кіріп алдық. Так, мә, ей, мына жақтан қарасаң қараңғы дала. Шөп басып кеткен ба, не болып кеткен? Так, мен че-то қорқып жатырмын. Так, мен достар камерамды алып алайын да. Так, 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 камерам қаяқта мен? Так, так, все, камерам. Тұрсын ба, нормально түсір, давай, жарай ма? Так. Так, достар, қалайсыңдар, сендермен бірге мен, Толик, короче, достар, мен дейтін бар ғой. Мынау, кеше бағана бір кітап оқығам ғой, елес жайлы. Білмеймін, осы біздің көшенің аты Гост, Гост бірдеңе ма, сондай ма деп қоямын, ема, мен қорқып жатырмын, че-то, достар, маған көмектерің қарай қажет, достар. Давайте, достар, Ленди KZ ағаның арнасына тіркеліп кетіңдерші, достар. Сол видеоны, осы видеоны сол аға шығарады. Егер шықпай қалса, мен, демек мен ойнап айтамын, ойнап айтамын, ема, шығады, бұл міндетті түрде шығатын видео. Давайте. Достар, мен четко, жестко қорқып жатырмын, четко қорқып жатырмын деген қалай кетті. Давайте, достар, тіркеліңдерші, өтініш. Давай, ютубқа тіркеліп, каналға тіркеліп, видеоға лайк басып қойыңдар. Так, мен мына жаққа барайын да, біреу жүрген сияқты үйдің айналасында. Естіңдер ма? Естіңдер ма, достар? Естіңдер ма? Біреудің дауысы шығып жатыр. Прикинь, біреудің дауысы шығып жатыр. Ема. Мына, мына қорқып жатырмын мен жестко. Так, асханада пышақ па бірдеңе бар сияқты. Жоқ, жоқ, жоқ. Онда суық қаруларды маған ұстауға болмайды ғой, мен кішкентай боламын ғой өйткені. Мә, мен жестко қорқып жатырмын, давайте. Так, ладно, онда мен осы видеоны қазір өшіре салайын. Сендердің ютубыңа сәлем жолдап қойдым. Давайте, достар. Давайте, мен бұны енді видео қосып жүремін енді. Арт, камераны артыма тағы қойып. Давайте, достар. Так, все, все. Ё-моё. Так, түсінбей кеттік қой, ема. Ей, ей. Біреудің дауысы шығып отыр ғой мына жақтан. Кім бар? Кім бар? Біреу бар ма? Әлде көшеге шығайын ба? Че-то, достар, бізде дауыс не қатып қалған сияқты ғой. Так, опа, деп шығып аламыз. Так, достар, бізде дейтін уақыт қатып қалған сияқты. Білмеймін, уақыт айналымы тоқтап қалған сияқты, бірдеңе болып жатыр, түсінбедім, достар. Не болып жатыр? Ема. Йо, түсінбей жатырмын, достар, вообще. А, мынау не бәле? А, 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 давай, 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 үйге кір, үйге кір, үйге кір, ей, үйге, үйге, давай, екінші этажға көтеріліп алайыншы. Так, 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 қақта еді, менің заттарым қақта? Мә, достар, көрдіңдер ма сендер да? Мә, ана жерде біреу жүр. Так, кім бұл? Кім бұл? Мә, мынау кім? Или мен көзіме көрінді ме қорыққаннан? Что-то андай паника ұстап жатыр. Что-то андай галлюцинация ұстап кеткен сияқты қатты қорыққаннан. Мә, достар, ана кітапты неғып оқыдым? Үйде әйтеуір бір түрлі кітаптар бар. Мынау негізі үлкен адамдарға арналған кітап еді. Мен неғып оқыдым оны? Өй, бір оқымауым керек екен. Қорқынышты ішім пысып кетті ғой, енді не істеймін, телефон жоқ. Ладно, достар, негізі кітап оқыған жақсы ғой, бірақ бұндай қорқынышты кітаптарды оқымаңдар. Так, так, достар, көруім керек мен, видеоға түсіріп алуым керек, давайте. Так, шығайын сыртқа. Так, кім бар? Бұл кім еді тағы? Айтыңдаршы. Ойнамаңдар деймін, сендерге айтам. Мынау кім тағы? Қой, мен сенбеймін мен. Мына жақта біреу жүрген сияқты бар ғой сонда да. Барып қаланы аралап қайтайын да мен. Ана жақта, может, біреулер бар шығар. Или уақыт тоқтап қалған ба шынымен? Так, Жәнібек келген жоқ па екен? Үйіне барып көрейінші. Жәнібек? Жәнібек? Мына Жәнібек те жоқ қой. Өй, бір. Құрсын, мен онда қаланы аралап қайтайын да мен барып дейтін. Жүгіреміз, жүгіреміз. Давай. Так. Ема, ана жақта барлық машиналар қатып қалған. Мына жақта ешкім жоқ қой. Қой. Мә, мен жестко қорқып жатырмын. Айттым ғой сендерге. Жаңағы кітапты, жаман кітапты оқымау керек деп. Ладно онда, ендеше. Түсінбедік енді. Ладно онда. Жарайды онда. Жарайды дегенде. Жарайды дегенде жарайды ғой. Жарайды ғой енді. Мә. Мә, бірақ айттым ғой. Өткен. Мә, ногым тағы. Ногым, ногым. Мә, ногым. Ногым, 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 ногым. Қаш, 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 қаш. Елес, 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 елес. Қаш, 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 кет, кет, кет. Кет, кет. Мынау мен қаяқтан тауып ала береді? А, достар, көмектесіңдер. Мә, мынандай какой-то бір қуып келе жатыр ізімнен. Елес қуып келе жатыр. Мә, анау. А, келді, келді, келді. Так, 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 давай, давай. Қаш, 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 қаш. Қаш, қаш, қаш. Мә, түсінбей кеттік қой. Мынау. Кет, кет деймін. Үйге кіріп кетейінші, үйге кіре алмайтын шығар бұл. Может, так все, кіре алмайды, по идее. Так, так. Мынау. Мынау не істеп жатыр? Мынау. Сен кімсің, ә? Сен кімсің, не істеп жатсың? Мынау заборда өте ма не? Мынау қара. Не істеп жатыр мынау? Не істеп жатыр, достар? Е, сен не істеп тұрсың, е? Е, мынау ұрма не? Мә, достар, мына балаларды, балаларға келген сияқты ғой, мен сияқты. Мә, достар, көмектесіңдерші. Лайк басыңдар, достар, каналға тіркеліңдер. Өте керемет видеолар шығып тұрады, өте осындай. Қорқып жатырмын, достар. Е, анау қуып жатыр ғой, е. Так, ей. Ей. Елес? Пайда жоқ болған сияқты ғой. Мә. Пайда жоғалып кетті анау. Пайда жоғалып кеткен сияқты. Мә, мен жестко қорқып жатырмын. Көшеге шығып көрейінші. Так, ей. Елес? Елес? Ә, жоқ, достар, прикинь. Мә, мен құтылдым ба? Елестерден. Мә, жестко қорқып кеткенсің ғой. Мә, достар, түсінбей кеттік қой. Е, мынау кім тағы? Мынау кім? Ё-моё, түрлі елестер шығып жатыр әйтеуір. Е, мынау мені көрмейтін шығар да. Е, кезекпен кезек түрлі елестер келіп жатыр. Тым түсінбей кеттік қой. Е. Мә, мына жақта дейтін бар ғой, е, бұл жақта қала алмаймын мен. Мама, папама айтуым керек мен. Гостоун дейтін көшеден кету керек бізге. Так. Анау не істеп жатыр? Жылап жатыр ғой анау, жестко дауыс шығып жатыр. Е. Бір кіріп кетейінші үйге. Құрсын, мына ондай дауыстарды естігім келмейді мен. Сразу ұйықтап қалайын да мен. Ұйықтап қалайын дегенде. Қалай, мен ұйқым келмей жатыр, че-то бар ғой, ұйықтайын десем. Бә, достар, түсінбей кеттік қой. Е, ладно, не болса да. Е, жестко қорқып жатырмын, мә, достар. Түсінбей кеттік қой, мә, түсінбедім, дым түсінбедім мен. Ей, түсінбедім, түсінбедім, дым түсінбедім. Елес тасып кеткен қаланы. Заттарымды жинастырып, бұл жақтан кетуім керек мен. Так, мына жерде ломба бірдеңе бар еді ғой, қазір елес келсе, басына салып қалатын. Қорқынышты заттар келсе. Сөйтіп дайындалып отырайыншы, мә, мен жестко қорқып жатырмын. Достар, лайк басып, каналға тіркеліп отырыңдаршы. Өтініш, давайте. Тіркеліңдер, достар, лайк басыңдар, каналға тіркеліп, подписаться басып қойыңдар. Өйткені қызық видеолар осылай шығатын болады. Давайте, достар, тіркеліңдер каналға, лайк басыңдар. Сендермен бірге болған мен, Толик, и Ленди, Ленди ағаның каналында. Давайте, сендермен бірге болған мен, Толик. Келесі видеода кездескенше сау болыңдар. Ендігі видеода мен басқа қалада жүрген боламын. Өйткені бұл қала маған ұнамады. Давайте.